Расымен де барлық мақтау Аллах Тағалаға тән. Жалғыз оны ғана мақтаймыз, және бір өзінен ғана жәрдем тілейміз. Жан дүниелеріміздің жамандықтарынан, істеп қойған істеріміздің кесірінен оған сыйынамыз. Ол кімді тура жолға салса, оны адастырушы жоқ. Ал кімді адастырса, оны тура жолға салушы жоқ. Аллах Тағаладан басқа тәңір жоқтығына куәлік береміз. Және де Мұхаммед оның құлы әрі елшісі екендігіне куәлік береміз. Және де ардақты пайғамбарымызға Аллах Тағаланың салауатын, сәлемін, рахымын, берекелерін тілейміз. Және де оның әулетіне, сахабаларына, және де солардың жолымен, ихсанмен ергендерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату, құрметті жамағат. Аллах Тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Біз сіздермен хадис тағылымындамыз. Бүгінгі өтетін хадисіміз пайғамбарымызға саллаллаху алейхи вассалям вахи біраз үзіліс алғаннан кейін қайтадан вахи қалай басталды. Міне сол оқиғаны баяндайды. Жабир ибн Абдулла, Аллах Тағала өзінен де әкесінен де разы болсын, сол сахаба риуаят етеді осы хадисті. Жабирдің әкесі баршаңызға белгілі Ухуд шайқасында шейіт болған еді. Пайғамбарларда айтпағанда жалпы қарапайым мұсылмандардың ішінде сол шейіт болған кезінде періштелер рухын Алланың құзырына қарай көтерген кезде Алла Тағала тікелей сөйлескен, тікелей сөйлесу мәртебесіне иеленген әкесі. Міне сол Абдулланың баласы Жәбір келесі хадисті баяндап жатыр. Пайғамбардың саллаллаху алейхи вассалям былай деп айтқанын естідім дейді. ثم فتر عني الوحي فتره сосын менен вахи біршама уақыт үзілді дейді. Алла Тағаланың даналығы қалада өткендегі хира үңгірінде алғашқы 5 аят Алақ сүресінің түсуімен Алла Тағала вахиді біраз уақытқа тоқтатуды қалады. Сосын өзімізге баян етілді. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалам жалпы сол вахидан кейін мына дүние толығымен қызықсыз болып кеткені. Кеше Қасас сүресінде де айттық қой. Мұса сәби жоғалып кеткен кезде өзінде Алла Тағала айтады: "Ва асбаха қолбу умми Муса фариған". Сол кезде Мұсаның анасының жүрегі күллі нәрседен босады дейді. Тек қана Мұсаны уайымдаумен болды деп. Сол сияқты пайғамбарымыз сасырам күллі нәрседен босады жүрегі, тек қана осы вахиді ойлаумен болды. Осы Алламен екі арадағы байланыс. Әрдайым сондай уайыма күшейген кезінде Жибриил келіп, сен Алланың елшісісің деп жүрегіне тыныштық сап қояды. Міне сол жағдайды баяндап жатыр пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям. Сосын менен вахи біршама уақытқа үзілді. Фаджавартту фи хироин. Сол вахи үзілгеннен кейін мен қайтадан Хира үңгірін жағалаумен болдым дейді. Хира үңгірінде ихтикаф қылдым дейді. Қайтадан. Муслимдегі риуаятта бір сөз қосылған. Мен Хира үңгірінде ихтикафта болдым. Бір ай уақыт деген. Ықтимал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям әдеттегідей бұны бір жылдан кейін Рамазан айында қайтадан бір айға кіргенін айтып отыр. Ықтимал жаңағы уақи үзілгеннен кейін соны уайымдап бірден барып бір ай уақыт өткені айтылуда. Бәлкім бір жылға, бәлкім бір айға уақи үзілді мәтіндерге байланысты. Аллах Тағала жақсырақ біледі. Ең маңыздысы فلما قضيت جواري خيرا үңгіріндегі ихтикафында аяқтап болғаннан кейін, яғни бір ай болды, бір айдан кейін хабатту хира үңгірінен төмен қарай түстім дейді. Фастамбатту алвадия, сөйтіп сайдың ортасына келіп жеттім. Таудың арасындағы сай, өзендер ағатын үлкен бір терең сай. Сол сайдың ортасына жетіп қалған кезім еді. Фабайна ана амши. Осылайша мен жүріп келе жатқан едім. Иссамиқту саутан мин ас-сама. Бір кезде аспаннан бір дауысты естідім дейді. Фанудиту. Шақырылдым дейді кәдімгідей. Ей Мұхаммед деп.
فَنَزَرْتُ عَنْ يَم۪ينِي Оң жағыма назар аудардым дауысты естіген кезімде. فَلَمْ أَرَ شَيْئًا Еш нәрсе көрмедім. وَنَزَرْتُ عَنْ شِمَالِي Сол жағыма назар аудардым. Еш нәрсе көрмедім. وَنَزَرْتُ أَمَامِي Алдыма назар аудардым. Еш нәрсе көрмедім. وَنَزَرْتُ خَلْفِي Артыма бұрылып қарадым. فَلَمْ أَرَ شَيْئًا Еш нәрсе көрмедім дейді. Муслимдағы риуаятында үш рет шақырылған айтылады. Тағы шақырылдым, тағы қарадым, көрмедім. Тағы шақырылдым, тағы жан-жағыма қарадым, көрмедім. Төрт тарапына да қарап шыққан. Сонда пайғамбарымыз салсыраның бір қарапайымдылығы мысалы. Біз деген тапқырлықпен бірден аспанға қарайтын адамдарымыз ғой мысалы. Пайғамбарымыз салсыраның сондай қарапайымдылығы жан-жағына қарап, көрмедім дейді. Фаруфату басари қибалас самай. Үшінші мәрте шақырылған кезімде көзімді аспанға қарай көтердім дейді. Фаизал малаку лзи қад жаани би хираи жалисун ала курсийин. Көзімді аспанға қарай көтерген едім. Сол кезде әлгі маған хира үңгіріне келген періштенің тақтың үстінде отырғанын көрдім. Көк пен жердің арасында дейді. Бұл Нәжім сүресінде айтылғандай, өзі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Жибрилді екі мәрте көрген. Өз болмысында, өзінің періштелік ірі болмысында екі мәрте көрген, біреуі осы оқиғада. Біреуі Миғражда. Сидра ағашының қасында. Алла Тағала сол Нәжім сүресіндегі нәрсесін баяндаған кезде Фастава деп келтірген Зумиррутин сондай керемет жаратылыс болмысында тік тұрды дейді. Жаңағы құбылыстардың барлы әртүрлі хадистерде айтылған соның барлығын бейтіп бір неге қарай дізіп келетін болсақ, жалпы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға қарай Айша анамыздың айтуы бойынша сәддан ғизаму хұлқихи бейнес сәмәй вәл арды. Жаратылысы сондай үлкен ірі еді, қанаттарын ашқан кезде дейді. Сонымен бүкіл көк пен жердің арасын бір күй салды дейді. Алла Тағала өзіне ең жақын періштені жіберіп пайғамбарымызға көрсетіп отыр. Фаруғибту минху. Қорқып кеттім дейді одан. Мына қорқып кетті деген нәрседе өте маңыздылық нәрсе бар. Адамның жаны, жүрегі таза болса, жанағындай оқиғалардың кезінде қорқады. Жүрек дұрыс болмаса, жанағындай бір шайтан алдайтын бір оқиғалар болып, қызығып кете береді сол нәрсеге қарай. Сәмири сияқты. Сәмири де көрді. Мұсаның перғауындар суға батырылған кезде, Жібірейілдің сол кезде тұлпармен келген кезде, сол тұлпарының тұяғы тиіп атқан жерлерді көріп, сол жерлерден шайтан азғырып, құм жинау керек болды оған. Бір жамандықты ұйымдастыру үшін. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан үйренеміз де. Қорқу деген нәрсе. Өйткені Жібрейіл оған бір көрініс болсын деп жасалып тұрған нәрсе ғана емес. Алладан қорқу ол абырой. Мысалы, адамдардан қорқу, ол абыройсыздық. Өйткені, ол жерде Алладан қорқу деген нәрсе жүзеге асып отыр. Қорқып кеттім. Фаджуисту мин хуругбан, хатта хавайту илал арды. Сөйтіп, одан үрейленгенімнен асығып, қаштым дейді. Фаджуисту деген етістіктің мағынасы. Асығып, кері қарай бұрылып, кетіп баратқанымда, жерге ұзынымнан түстім дейді. Фараджату фаджиту ахли. Сөйтіп қайтып оралдым үйіме. Отбасыма қарай келдім. Факулту замилуни. Оларға айттым дейді. Мені бүркеңдер. Замилуни мені бүркеңдер. Ва дассируни мені ораңдар. Ва суббу алайя маан баридан. Сондай-ақ менің үстіме мұздай суды құйыңдар.
Ulamalar айтады, жалпы адам катты коркуткан кезде муздай суудун күйүү пайда берет дейт осы хадистин негизинде. Сосын бүркөп жаткысып коюу керек дейт жүрөгү тынчталганга дейин. Сүйтүп үйдөгүлөр мени корап тастады. Бүркөп үстүмө суук суу куюп. Сүйтүп сол көрпөнүн астында бүркөнүп жаткан кезимде фа анзалаллаху Алла Таала вахийин түшүрдү дейт. Ya eyyuhel muddessir, ey bürkünüşü, kum fe enzir, turda yiskirt, ve rabbeke fekebbir, Rabbinde ulukta, ve thiyabeke fetohhir, kiyiminde tazala, ve rucize fehcur, lastıkta tasta, ve la temnun testeksir, minditsin be, көп істеп жатырмын деп, көп беріп жатырмын деп. Вали роббика фасбир. Раббың үшін сабыр ет. Міне осы аяттардан кейін пайғамбарымыз асам айтып жатыр: "Фахамиял вахйу ва татабаға". Бұдан кейін вахи өзінің қызуына кірді дейді. Сүйтіп бірінен соң бірі түсумен жалғасын тапты дейді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға алғашқы аяттардан кейін вахидің үзілуі арқылы пайғамбарымыз түсінді. Өткенде айтқанымыздай, Алла Тағала өзінің әл-акром деп ең құрметті екендігін таныстырды. Бұл жүректі биледі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Ең құрметті. Жибрилді көрді. Алла Тағалаға жақын періштенің қандай екендігін. Міне бұл нәрселердің барлығы ақиқат. Нәжім сүресінде айтқандай: "Мә казабал фуаду ма раа". Көзімен көргенін жүрегі өтірікке шығармады дейді. Ақиқат нәрсе. Содан бір пайдасы вахидің үзілуі деген нәрседе, мысалы, пайғамбарымыз сондай бір күйді кешті сол кезде. Өте қиын күй. Вахи тоқтап қалған кезде. Ал енді күллі адамзат қаншама жылдардан бері үзіліп қалған. Тура білімнен үзіліп қалған. Алладан түскен білімнен түк қалмаған. Жердің беті күллісі, күллісі тек қана тозаққа кетіп бара жатқан жолда, өзіңіз ойлаңыз. Басқа жол жоқ, бітті. Сондай-ақ, вахи үзілгеннен кейін біз кеше айттық, пайғамбарымыздың жүрегі толығымен Аллаға арналған. Сондай халге Алла Тағала келді деңгейді. Қазір енді Раббысы не бұйырса, дайын тұр орындауға, ана жүрек. Раббысына қарай ұмтылған жүрек. Күллі нәрседен босатуға дайын Алласының ісін орындау үшін де. Осындай кісіні, осындай пайғамбарды Алла Тағала соңғы пайғамбарлардан болуын қалап, күллі адамзатқа жіберіп отыр. Тек қана сол жердегі Мекке халқына ғана емес. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Біз сені күллі адамзатқа, күллі әлемге рахмет етіп қана жібердік дейді. Рахым деген сөзді түсініңіздер. Тозаққа кетіп баратқан жақта жердің беті толығымен. Тіпті сол алдындағы Таурат пен Інжіл түскендердің өздеріне қарайтын болсаңыз, адамзатқа тура жол көрсетуге бітті. Шарасыз қалғандарда. Міне сол кезде Алла Тағала үлкен жұмыстың басталғалы тұрғанын, сол жұмысқа дейін сәл демалыс берілді. Одан кейін демалыс болмайды енді бітті. Енді демалыс жоқ пайғамбарымыз алсырымға. Өйткені жаңағы сөзден көріп түсіз, уахи бұдан кейін қызды дейді, қызуына түсті дейді. Және еш үзіліссіз жалғаса берді. Пайғамбарымыз алсырым көрпенің астында бір көніп жатқан кезде елестетіңіз, дәл оның сол күйде жатқанын қазір өзі және оның отбасы ғана біледі. Көрпенің астындағы күйі. Таза жүрек, Алла Тағаладан қорқып, Алла Тағаланың жіберген елшісінен үрейленіп, өз болмысында көргендіктен, үйіне жүгіріп келіп осындай бір халде болып жатқан кезде, ол Раббысын көріп тұрмаса да, Раббысы оның сол халін көріп, Алла Тағала сол халге куә екендігін білдіріп, ей бүркенуші деп отыр. Аятты қараңыз, қалай бастап отыр. Ей бүркенуші. Қандай халде
Okup atkan kезде sol hal men söylegen kезде özüңüz oylanız ol kanday keremet imanga kanday äser beretin närse de. Ey bürken uşa. Allah Taala biledi kanday sözlerde tañdaw kerek ekendigin. Bul jerde paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge ädimi mämile jasaw. Äңгимени вахидин тақырыбынын казыргы өзүнө аркаланатын миндеттерден алдын ädimi bir sözben bastaw. Кечеги Мусага да өздөрүңүз эсиңизде Алла Таала Муса менен сөйлөшкөн кезде эй Муса мына колуңдагы не нерсе деди. Билет Алла Таала анын колундагы не нерсе экенин. Ол бул каса таягым деген бир аз сөйлөттү гана. Ана жүрөктү дайындау. Эй бүркен ошо. Мине пайгамбарбыз саллаллаху алейхи ва саллямга деген уламалардын айтуу боюнча осындай бир жумсак мамиледен баштабы, рахымдылыгын көрсөтүбү, жагдайын билетиндигин билдирүү. Содан кейін құм деген бұйрық кетті міне. Тұр. Енді тұр дегеннен кейін жаңағы бүркенушінің мағынасына тағы да бір нәрсеге сілтейді. Бүркеніп жатқан хал мен тұр деген бұйрықтың арасында. Ұйқының уақыты кетті деген мағына жатыр. Сен үшін ұйқының уақыты кетті. Тұр. Қандай нәрсе үшін тұрады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Фәәнзир, ескерт. Өзіңіз ойлаңыз, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жіберілгенге дейін күллі жердің бетіндегі адамзат еш нәрсені уайымдап жүрген жоқ. Ақиқатқа байланысты, Алла мен екі арадағы байланыстағы иман мәселесі болсын, мысалы, құлшылық мәселесі болсын, тура жол мәселесі жаппай алғанда жоқ жердің бетінде. Алайда жердің бетінде тыныштық, ойын күлкі дегендей нәрселер. Қазіргі кездегі дейді мысалы, егер бәрі жақсы болса, бәрі дұрыс болса, неліктен әуелгі бұйрық ескерт деген сөзден басталады? Осы нәрсенің өзіне біз ойлану керекпіз. Ескерт деп бастады. Әрбір мұсылман ойлану керек оны. Ей бүркенуші, тұр да ескерт. Ал енді бұл ескерттің артында пайғамбарымыз түсініп отыр, нені ескерту керек екенін қазір. Өйткені Алла Тағала оған бір сөйлемді салғанда біз оқып отқандай салмайды, мағынасымен салады. Ал біз мысалы Құраннан іздейтін болсақ, Құранда осы ескерт деген мағынада, ескерт деген сөзден кейін өзі қандай сөздер тұр деп айтатын болсақ мысалы. Мысалы Ибрахим сүресінде Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады. Ва анзирин нас, ескерт адамдарға. Нені? Яума ятихимул азабу. Олардың бастарына азап келген күні. Не осы дүниеде кеп қалуы мүмкін. Яума ятихим Әл-ғазабу, оларға қарай азап келген кезде, фаяқулу лазина золаму, сол күні Аллаға, иманға, тура жолға опасыз болғандар. Не деп айтады? Роббана ахирна, илә әжәлин қориб, бізді тағы да кішкене кешіктіре тұрсаң, бұла ма Раббым деп айтады дейді. Міне. Сол сөзді айтпас үшін ескерт. Сол сөзді ертең сөйлемесі үшін ескерт. Бізді тағы да кішкене кешіктірсаң, Раббымыз деп айтады дейді. Нуджиб дағватака, сенің мына Құраныңа, шақыруыңа жауап беріп үлгерейік. Өнәттәбеғи русул, елшілеріңе еріп үлгерейік деп айтады дейді. Міне сол күн келмей тұрғанда ескерт, адамдар ғапілетте. Немесе Нахл сүресінде де айтқандай. Вануназзилу ваюназзилул мәләикәта бир-рухи мин әмрихи. Алла Тағала періштелерін түсіреді. Яғни Джибриил және оның қасындағы көмекшілер уахимен өзінің бұйрығын беріп. Аламан яша мин ғибади. Құлдарынан қалағанына, яғни бұл жолы міне ең соңғы пайғамбар Мұхаммед пайғамбарға қалады. Ән әнзиру, Алла Тағала, ескертіңдер күллі адамзатқа. Нені? Әннеху ла иляха илля ана фаттахуни. Менен басқа құдай жоқ екендігін ескерт. Менен абайлауларын ескерт деген мағынада. Алланың хақысы өмірде жоқ. Бүгінгі күні де мысалы осы ескерту нәрсесі жұмыс жасау керек. Немесе Ғафир сүресінде айтады: "Ва анзир. Анзирхум яумал азифа." Жақындап қалған кенеттен келетін қиямет күнін ескерт оларға.
İzil kulubu ledel hanaciri kazimin. Ol günü jüröktör alkımga tığılıp, küllüsü kasretke şıraydı deydi. Mali zolimine min hamimin. Ol günü opasızdarga Allah'ın Allahsız ömür sürgündürge bulaş etkanda. Moyundamağandarga ol künü zalımdarga eşkanday jaqın joldas tabılmaydı deydi. Vela şefiğin yutok. Sondayak Allah'ın huzurunda sözü tındalatın şapağatçı bulmaydı deydi. Olar da korkauğa. Nemese Anğam süresinde aytat. Ve anzir bihi. Ey peygamber. Mına Kur'an men eskert. Ellezine yakhafuna annakum yuqşaru ila rabbihim. Rabblarına kalay mahşarga erten jinalatındıktarından korkkan adamdarda osu Kur'an arkılı eskert. Leysa lahum min dunihi min waliyyin ve la şafiğ. Etkene ol künü olarga eşkanday şapağatçı da kamqorşu da bolmaydı. Sonduktan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de Safa tavının töbesinin üstüne çıkıp eskirtken kezdegi nersesi özünüz oylanız. Kıyamet sağatı. Kıyamet sağatı özünüz oylanız. Tınış jatkan halık etmek kede. Saudası jürüp atkan, toy domalağın jürgizip atkan. Eşkanday vayım jok. Bir kezde Muhammed Peygamber keledi de sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyamet hak. Bugün de kötüremeydi bu sözde adamlar. Eğer kanday sözbe nallajı verip otur da, biz oylamız gün baskaşa bastalsa kalay bulat degen. Seninki dürüst emes. Allah'ınki dürüst. Eskert dep atır. Kez gelgen paygambarda atala jibergen kezde özü eki mindetpen jibereydi. Jalpı eki mindet. Ve ma nursilul mursalina illa mubashirina ve munzirin. Biz elçilerde tek qana quandırушылар және ескертушылар етіп жібереміз. Алайда ең алдымен ескертуден басталады. Кімде кім сол ескертуді мойындаса, оны қуандырады пайғамбарымыз асыры. Оны тек қана қуандырады енді. Кімде кім ол ескертуге әлі де мойындамаса, қарсыласса, оған өмірінің соңына дейін ескерту жасала береді. Міне сонда Алла Тағала ертең қиямет күні келген кезде Алла Тағала мен күллі нәрсені істедім. Адам өзі ғана өкініште болатындай да. Міне осы ескертуді Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға ең бірінші орында бұйырып отыр. Тұрда ескерт. Елші деген нәрсені түсіндіңіз ғой енді. Елші деген не? Ол тік тұрып ескерте беретін адам асылы. Кім ескертуін қабылдайды, оны қуандырады. Міне, Аллаға деген иман, ахиретке деген иман. Осы сөздің ішінде тұр. Қиямет сағаты. Менен басқа құдай жоқ екендігін ескертті. Жердің беті көрінген нәрсеге сыйынып отқан кезеді мысалы. Ва роббака факаббир. Және де Раббыңды ұлықта. Ey Peygamber, Rabbindi degen sözde koldandı. Allah degen sözden koldanbay. Etkene ol Allah Tağala'nın tərbi, Allah Tağala Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin tərbiyeşisi. Ol kazır üretip atır mine. Ol osu günge deyin onu baqqan, asırağan, tərbiyelegen, küllü jamandıqtardan saqtağan, Peygamberimizga eşkanday jaman kılık joqpağan. Bul Rabbisinin isi edi. Endi sen bugünnen bastap, Rabbinde ұлықтайсың қоғанда. Қай жерде жүрсеңде енді Алладан басқа тәңір жоқ. Ей адамдар, мына бұттарға сыйынуға болмайды. Ұлықтайсың. Міне ол адамдарға ұнамайды. Сүйтіп дұшпан болады пайғамбарымыз асырымға. Көрдіңіз бе? Ұлықта көрсет, жер кімдікі, адамдар кімдікі. Факаббир деген сөзді ғұламалар түсіндіріп отыр. Қорықпа деген сөз жатыр дейді астарында. Ұлықта. Allah küllü nerseni jaratkan deyip ayt. Mene ulıqtau. Küllü nerseni Allah'a keptire. Mana senderge berilip jatkan nığmetter. Allah'nıkı ulıqta. Körset Allah'nın kim ekendigin. Bürkülüp kalgan. Mene Allah'a taladan. Ve robbaka fekabbir.
Сондай-ак Исра сүрөсүнүн мисалы соңунда айткан кезде Алла Таала "Кул илхамдулилля" айт, "Алхамдулилля" деп айт. Күллү мактау Аллага тен. "Аллази лам яттахиз валада" ол бала устамаган. Улуктоодун маанисине кирет бул. Үйткөн ан жакта насаралар эстеп атыр, баласы бар деп атыр. А мына Меккенин мүшриктери не деп атыр? Алланын кыздары бар деп атыр. Периштелерди Алланын кызы кылып жиберген. Кара кандай дарежеге түшүп кеткен баарлыгы. Энди улукта тазар саналарды. Өздөрүңүз Кахф сүрөсүндө билесиздер. Вайунзирул лазина калу тахазаллаху валада. Алга Алла бала алды дегендерди де эскертүү үчүн жибердим дейт сени. Жалгыз Меккенин Меккедеги жанагы мүшриктерге гана эмес. Рабыңды улукта. Көрсөт. Көрүнсүн жүрөгүңдө кимдин улу экендиги. Сөзүң менен эй пайгамбар, мүнөзүңдө жүрүс турусуңда көрүнсүн. Алланың ұлы екендігі, қай ортаға барсаң да, байлар ма, жаңағындай пақырлар ма, кедейлер ма, бірдей бол. Алланы осылай ұқтайсың. Күллісіне сөйлейтін нәрсең бір ескерту. Кімде кім оған жауап берсе, оны қуандырасың. Міне, нәжірде де Алланы ұлықта деген кезде, бізде намазға тұрған кезде намазды да осындай сөзбен бастаймыз ғой. Аллаху акбар деп тұрсыз ба? Алла күллі нәрседен үлкен. Аллаху акбар. Кешегі Al-Akram деген сөздерге көңіл бөліп жүріңіздер. Әрдайым өздеріңіз бейтіп, өмірде бұл сөздерді көп есіңізге алып жүріңіз. Ең құрметті, ең құрметті не дейді екен? Ең үлкен не дейді екен? Неге өйткен ата бұйырып атыр осылай? Жаңағы Исра сүресіндегі аятты мен толық оқи салайын соңындағы мысалы. Барлық мақтау Аллаға тән деп айтты. Аллази лам яттахиз валада. Ол ешкімді бала қылып алмаған өзіне. Валам якун лаху шарикун фил мулк. Және оның мүлкінде оған ешкім серік болмаған. Валам якун лаху валийюн миназ-зулли. Міне, ешкімді өзіне қамқоршы қылып алмаған. Вакаббирху такбиру деп аяқтала түсіре. Өте ұлы дәрежеде ұлықта Раббыңды ей пайғамбар. Көрдіңіз ғой. Алла Тағаладан басқа тәңір жоқ. Алла Тағаладан басқа құдай жоқ деген мағынада осы сөз айтылсын. Ескерт қиямет туралы және де оларға Алланы ұлықта, жалғыз Алладан басқа құдай жоқ де. Ұнамай ма оларға? Қандай күйде болады? Ақиқатты осылай сөйле. Денелері тітіркене ме сен бұл нәрсені айтқан кезде? Ұлықта Алланы қарама, өзім қорқайым сені деп отыр ғой. Сөйле, айт оларға. Алладан басқа құдайдың жоқтығын. Бір Алланың өзіне ғана сыйыну. Мына кафакаббир дегенде бір маңызды нәрсе, мысалында екі нәрсе бар. Біріншісі, Алладан өзгеге сыйынба деген мағына, бұл өз алдына бір мағына. Алладан өзгеге сыйынба. Екіншісі, Алламен бірге, Алланы да аузыңмен айтасың. Алламен бірге басқа нәрсеге сыйынба. Өйткені жер бетіндегі адамдардың басым көпшілігі туралы тағы айтқан кезде وَمَا يُؤْمِنُوا أَكْسَارُكُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ дейді. Юсуф сүресінде адамдардың басым көпшілігі жердің бетінде мүшрік халде ғана болмайынша иман келтірмейді дейді. Алламен бірге тағы бір нәрсеге сыйынбай жүре алмайды дейді адамдардың басым көпшілігі. Ал мына жердегі бұйрықта Раббыңды ұлықта деген кезде күллі қоспалардан таза болу керек жүрек. Ей пайғамбар, сен осы істің басында тұрғаннан кейін сенен көрінсін осы нәрсе. Ұлықта Алланы, жалғыз Аллаға ғана сыйынатын, Алланың Раббысы тәрбиелеген құл қандай екендігі көрінсін. Көрінсін Раббыңның ұлы екендігі. Васиябе кафатохир, киіміңді тазала. Атала күллі маңызды мінездерді, негіздерді айтып жатыр. Киіміңді тазала деген кезде тура мағынасында, ең бірінші осы тура мағынасындағыдай көзделеді. Киіміңді тазала. Киіміңді настықтан, лас нәрселерден, нәжістерден таза ұста. Сіз көрдіңіз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға ол күтпеген жерден Жебірейіл келді жана. А пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әрдайым дайын болып жүру керек кездесуге. Жебірейіл қашан келетінін айтпайды. Өздігінен келе алмайды. Раббысы бұйырады келеді. Жебірейіл келіп қалған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның киімі үйретіп атыр. Киімің таза болсын деп атыр.
Peygamberimizin kiyimi eşkaşan kır bolmağan. Bırak bu mağızdı nerseler boğandan kiyin Allah Tağla. Sonda ya oğlu ümbetine de katıstı bolğandan kiyin ol. Əsiresi bu aşaqta Peygamberimizden kiyin dindi taratuşlar mısal aydık. Aqiqatta, aqiqatka şaqırışlar bolğun kizde solarga da osu nerselerden katıstılığın bildir batır da. Sonduktan kiyiminde tazala, kiyim degen taza olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonçalıqtı dərəcəyə deyin jetkizgen bul nərsene kiyimde. Ol janağa xoş iyisi jürmeydin bilesizdir. Adamlar men Cibril'din özü kelgen kezde tipti jağımsız iyis bolmasın dep sarımsaq degen adal nərsene özüne jutpağan. Ol sarımsaqta qanşalığan janağa emdik qasiyetleri var dep söylenip atadı o misalı. Cibril kelgen kezde ağzımdan jağımsız iyis çıkpa kerek. Міне, Аллах Тағала қалай тәрбиелеп отыр? Киіміңді таза ұста. Әр түрлі нас нәрселерден, кір нәрселерден киімің таза болсын. Өзіміз білеміз, кез келген мұсылманға қауіпті нәрсе, іш киімінің өзіне немқұрайды қарайтын болсақ, сол үшін Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мұсылманның қабірінде азап шегетіндігін ескерткен мысалы. Яғни жанағындай Allah'dan başka nerselerge sığınıp atkandarga eskertiletin öz taqırıbı bolsa, bizge de Müslümanlar retinde eskertiletin öz taqırıptarımız var. Sonun biri jaña misalı qabır, qabırde biri ösek aytqan üçin biri zärine dürüst qaramağandıktan, nemquraydı qaragandıktan kiyim bulganıp atır. Soqtan Allah Tağala özümen baylanıstırıp kelgen kezde jañağı Robbaka fakabbir degen kezde Allah Tağalana ұлықта жалғыз одан басқа құдай жоқ деген мағынамен бірге осы ұлықтауға қосып отыр киіміңді тазала дегенді. Киіміңді тазалауың да Алланы ұлықтауыңа жатады. Мысалы біз Рамазан айының оразасын ұстаған кезде Рамазан айының кейбір күндерін қазағы болсақ сапармен мысалы айтайық, науқастанып сырқаттап сосын қайтадан солардың орнын толтыру деген кезде Алла Тағала бір сөзді қосады бізге. Вали тукаббируллаха аля ма хадакум. Ол Рамазанды ұстауларыңдағы мақсат, әм Рамазаннан өткізіп алған күндеріңді толтыруларыңдағы мақсат Алланы ұлықтауларыңа жатады дейді. Ли тукаббируллаха аля ма хадакум, сендерді тура жолға салған үшін дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан шариғаттың күллі нәрсесін Şamamız kelgen nərsene şariğattan ustanuvumuzdun bärligi ne nərsege jatadı? Allahnı uluqta degen nərsege. Allah Tağala qazir jalpı qağidan aytıp atır. Keyin bunun bärligi şariğat boladı. Kiyimingdi tazala degen kezde sondayaq ulamalardın aytatına ol sondayaq aram eñbekten kelgen kiyim bolmau kerek. Üstündegi kiyim urlangan bolmau kerek. Üstündegi kiyim birewge qızıqıp narmağan beresin be dep surap alınğan kiyim bolmau kerek. Üstündegi kiyim aram tabıstan alınğan kiyim bolmau kerek. Ütkeni Peygamberimiz sallam özünün jetken sahih hadislerin birinde nanday nerseni bizge aytadı. İnnallaha toyyibun. Rasmen de Allah Tağala minsiz taza deydi. Minsiz taza, minsiz jaqsı. Oyaqbalu toyyiba. Tek qana taza nerseni qabıl alat deydi quldarından. Meyli ol duğada, duğanda Allah men birge tağı birdenke bolsa, qabıldanbaydı. Nemese janağınday біреумен біреуге көз бояушылық мағынада істесең қабылданбайды. Таза деген сөзді дұрыс ұғынайық біз. Таза, тазала деген нәрсе тек қана ол киімге ғана тән нәрсе емес та. Киімге ғана тән нәрсе емес. Сондықтан ғұламалар айтады. Киім деген сөзді ол кездегі Мекке халқында мінезде көзделген дейді. Жүрек көзделген дейді. Жан. Жаныңды таза ұста деген мағынаны айтады. Мен егер жанымда жаным таза болмаса Üstüme əpədemi kiyim kiyip alğanına ne payda? Sınıptı qoy. Sondıqtan bu jerde janıñdı jaman minizderden, tiliñdı jaman sözlerden, oyıñdı jaman oylardan taza usta degen mağınanın bärin qamtıydı deydi. Ütkeni kiyim degen sözdi Allah Tağala qoldanğanda sol kezdegi arabtardıñ qoldanğanı jappay mağınasında tek qana kiyimdi közdemegen, janıñdı, jürekti de közdegen mağınada айтты деп түсіндірген. Жаңағы хадисте Алла Тағала мінсіз таза, тек таза нәрсені ғана қабылдайды деген кезде бір кісіні мысалға келтірді дейді Пайғамбарымыз сол жерде. Закара ар-ражуля йутилу сафар
uzak saparda jürgen bir kisini misalga keltirdi. Aşağısı ağbara, şaşı yıpalangan, toprak şan basqan üstün. Sütüp kinalıp kelip, yamuddu yadayhi ilassama, iki kolun kökke qaray köterip, Robbi, Robbi dep jalınıp atır deydi. Rabbim, Rabbim dep. Sosın Peygamber tüsündüred. Ve matamuhu haram, jeb jürgeni haram deydi. Kırza kiyim degen mağınanın özünde kanday nazer atır. Jeb jürgeni haram. Ve mashrubuhu haram. Onun ışıp jürgeni de haram deydi. Ve malbasuhu, sol oturgandağı üstündegi kiyiminin özü haram deydi. Ne urlangan, ne aram jolmen tabılgan akşağa satıp alıngan. Mısalı para alıp, parağa kiyim satıp alsa, anasına kiyindirip koysa, onun bäri haram. Mine kanday närseler eskertilu kerek bugün koğamda. Jok bul eskertu. Adam bilmeydi ne bolup atkan, ne kiyip atkan, ne jep atkanına deyin bilmeydi. Kördüñiz go, para akelip otpasın sol akşağa tamaktandırıp atsa biri. Процентке қарыз беріп қойып, сомен ата-анасын, балаларын ризықтандырып атса, жаңа хадистің соңына қараңыз. Тамағы харам, сусыны харам, киімі харам, ва гузия бил харам. Харам мен өскен дейді. Денесі. Сен ойла. Міне ескерту деген мағына, Алланы ұлықта деген мағына, осы нәрселердің күллісін қамтуда. Алла Тағала қазір жалпы қағидаларды беріп отыр. Ертең бұны Құдай қаласа иман келтіргендерге әлі шариғат қып түсіреді. Екшей, тегжейлі шашып. Қазір фундаменттерді беріп отыр. Характерлерді, мінездерді, негіздерді беріп отыр. Ертең жаңа халал, харам деген нәрселер мысалы. Киім, киіс, жүріс-тұрыспен байланысты күллі нәрселер осы киімінде тазаланып ішіне кіріп кеткен шариғатта. Иман мәселесімен байланысты нәрселер. Ахирет, жаңа Алла Тағалаға серік қоспау, тағы-тағы нәрселер барлығы жаңағы роббака факап бидің ішіне кіріп кетеді. Құрандағы күллі аяттар. Осындай Алла Тағала мысалдар беріп жатыр да. Сонда жаңа хадистің соңында пайғамбарымыз айтады. Енді оған дейді, фәнна юстаджабу лизалик. Ондай адамның дұғасына қайтып жауап берілсін дейді. Аңыз ғой. Варруджа фахжур. Ей пайғамбар, және де ластықты таста дейді. Ластық деген нәрсені ғұламалар сол кездегі Меккеде оның көрінісі неде болған деген кезде, ол сол мүсіндер. Солардың күллісі сыйынып атқан мүсіндер, пұттар. Міне осы нәрселердің барлығын Алла Тағала бір сөзге жинаған. Ластықты таста дегендей нәрсе. Пайғамбар сасам ешқашан бұл нәрселерге сенбеген де, сыйынбаған да Хадиша анамыз пайғамбар болмай тұрған кездің өзінде пайғамбарымыз сасам Хадиша анамызбен сөйлесіп, «Эй Хадиша, Wallahi la a'budu Allah deb aytıp oturatın deydi. Paygamberlik kelmey turup, "Ey Hadisha, Allah men ant eteyin. Men latqa tabınbaymın. Ey Hadisha, Allah men ant eteyin. La a'budu al-Uzza. Men Uzzaga tabınbaymın. Qulşuluk qılmaymın men." deb osunday sözlerdi aytatın. Sol kezde Hadisha anamız olardı qoyınşı deb ängümeni başqa närsege qara awstıruğa tırısatın deydi. Sol kezdin özinde. Paygamberimizdin özinin qasında bolğan O basta жаңағы бала етіп асырап алған, баққан мысалы Зайд ибн Харисаға келсеңіз. Зайд ибн Хариса айтады. Пайғамбарлық келмей тұрған кезде мен өзімен бірге ертіп Қабаның қасына барған кезімізде сол жерде Наиле мен Исаф деген мыстан құйылған екі мүсін тұратын дейді. Адамдар Қабаны тауаф еткен сайын сол екеуін барып сипай беретін дейді. Ойлаңыз. Қандай нәрсені ескерту керек мысалы? Қабаның айналасы не болып кеткен? Соны сипай беретін, сипай беретін, сол кезде маған ескертіп айтатын дейді. Пайғамбар болмай тұрған кезде әлі бұл. Әй Зайд, сен сипама, түсіндің ғой деп. Сосын Зайд айтып отыр, мен барып оны бәрібір сипағым келді дейді. Не болар екен деп дегендей. Сосын тауаф айналып жүрген кезде мен сипадым дейді, оны қолыммен ұстап. Сонда пайғамбарымыз салсам айтқан екен, мен сені тимадым ба бұдан. Кейін Зайд айтып отыр ғой, Алла Тағала қандай құрметке бөлеген дейді да ол кісіні. Пайғамбар болмай тұрып, тек қана құрметті істермен айналысқан. Жаңағындай лас нәрселермен. Өмірінде бір нәрсені сипау, бұл ластық екен, құрметті жамаат. Мына бағана біз киімін ғана тазалаймыз, қазір өмірі сондай ғой. Жақсы киініп, дұқиды сеуіп, өз өмір. Бірақ енді Алла Тағала
Мындай нерсени айтат. Ластың ластығы санада жатыр екен. Киіміңді қанша тазаласаң да, сана мен жүрек лас болуы мүмкін екен. Өйткені Аллах Тағала мындай аят түсірген. Тәуба сүресінде. Иннамал мушрикуна нажасун. Таңғаласыз да. Шындығында Аллаға серік қосып жүрген мүшриктердің күллісі лас дейді. Қалай лас? Таза ғой үсті. Прическасы әдемі. Жүрек лас дейді. Аллах баған айтты қой Аллах таза деп. Сол таза Алладан басқа нәрсеге сыйынып отқан сананың күллісі лас екен. Алла Тағала соншалықты сол аятта айтады. Міне, хиджраның 10-шы жылдарында. Иннамал мушрикуна нажасун. Расминде мүшриктер тек қана лас олар. Фала яқрабул масжидал харама бағда амихим хаза. Бұл жылдан кейін мүшриктердің ешбіреуін қағбаға кіргізбеңдер деген. Көрдіңіз ба? Сондықтан сенімдегі, жүректегі, санадағы ластық деген нәрсе бар екен. Мына нәрсеге тіпті таң қаласыз, пайғамбарымыз салсам айтады. Шарибул хумри. Арақ ішуші адам. Ибн Маджада келген, қателеспесем, сонда да жаңағы сахих тізбекпен. Сонда арақ ішуші адам шарибул хумри ка абиди лати вал узза. Лат пен уззаға құлшылық жасап жүрген адамдай адаммен бірдей дейді. Неге? Екеуі де ақылсыз іс жасап жатыр. Мынау тасқа сыйынып жүр. Мынау да арақ ішіп жүр деген кезде. Арақ ішуші адам Лат пен уззаға табынған адамға ұқсайды деген қарасыр қалай жасап жүрген. Күн не істеп не қойғанын білмеу мүмкін адам. Сондықтан мына жердегі ластықты таста деген нәрседе бұл сол күллі ана Аллаға серік қосу элементтерінен бастап, сол сана, сол тақырыптар күллісі лас нәрсе. Өйткені Алла Тағала таза, мінсіз. Аллаға сыйынған дін ғана таза дін болады. Алланың өзіне ғана сыйынған кезде иман, тазалығы деген ұғым бар. Таухид деген сөздің түсінікті мағынасы иманның тазалығы. Мысалы, тақуалық деген сөз жанның тазалығы. Бұл екеуі сондай бір маңызды нәрсе, міне, осы дәрежеге әкелейін деп тұр ғой, ескертіп, пайғамбарымыз салса ертең халықты. Мысалы, мынандай мағына болса, әулие деген сөз Құранда бар ма десе, әулие деген сөз Құранда бар. Инна әулия Аллахи. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون Юнус сүресінде расымен де Алланың әулиелері дейді. Оларға ешқандай қауіп, қатер де, қайғы да болмайды. Кімдер ол әулие деген? Сипаттары қандай десе, екеу дейді Алла Тағала. Аллазина аману иманын таза ұстағандар. Ва кану яттақун және жандарын таза ұстағандар. Тақуалар, міне. Иман мен тақуалық екі ақ нәрсе адамды Алланың уәлиі қылады. Болды. Міне бұл екеуі болу үшін мына нәрсенің бәрін таста деп атқан себептері сол. Алла Тағала адамды көтергісі келеді. Көтергісі келеді. Лас нәрседен түсіп кеткен, былғанып қалған, сенімге дейін былғану деген нәрсе бар Құранда. Аллазина аману ва лам йалбасу иманахум бизулмин. Иман келтіріп имандарын опасыздықпен, ширкті не деп атыр? Опасыздықпен былғамағандар. Улайка лахумул амну. Міне амандық соларға болады ертең. Ва хум мухтадун. Жалпы тура жолда жүргендер де солар дейттік. Алла Тағала елшісін жіберіп, бүкіл жердің бетін тазартқалы тұр ғой. Сананы, мінезді, киіміңе дейін ешбір дінде жоқ. Мысалы, қай дінге қарамасаң, қанша жерден өзінің бір тақуалық нәрселерін, бір ережелерін ұстанса да, бәрібір іш киімде проблема бар. Сіздің Алла Тағала іш киіміңізге дейін араласқанда, анау жерге дейін таза ұстауға үйреткен. Тіпті сол жерін таза ұстаған адамдарды таң қаласыз Тәуба сүресінде риджалун деп атаған еркектер қарасыр таза жүруді жақсы көреді дейді. Пайғамбарымыз асам ансарларды шақырып алып, сендерді мақтады ғой Алла Тағала Тәуба сүресінде не істеп жүрсіңдер, қалай тазарып жүрсіңдер дегенде, біз құммен тазаланамыз. Сосын артынан сумен өтеміз дейді. Міне, киімде таза, астыңғы жақта таза деген. Осы қасиетті біреу ойлауы мүмкін бұл ей бұны жаңағыдай бір молдалар тағы да басқа нәрсе деген ма еркектер деп атаған Алла Тағала. Еркек астын таза ұстаған адам еркек деп отыр есіңде болсын. Сондықтан Алла осылай құрметтесе астыңғы жағыңызды жууды
Tevbe suresinde. Bul nerseni hürmetpen isteñiz. Görüñüz qoy. Sol nerselerde istep, mine las nerselerdiñ barlığın tasta degen kезде osı nerseler, osı tazalık bizdiñ boyımızda jüzege asu kerek toluğımen. Wala tamnun tastaksir. Kelesi prinsip Allah Tağalanın üyretip atqan minezi mindetsinbe deydi. Bul bärimizge tän, bärimizge buyurulıp turgan kasiyet. Küllü Müslüman atağlı mindetsin be. Kay uakta biz mindetsinemiz? Birege jaksılık jasağın kezimizde. Dürüst pa? Eger de onun tarafından mağan da jaksılık jasamayal kalsa bir günü, bunu bilgende men bermes edim deydi. Osı kılıqtı körmeydim bolayın de odur ala tağla paygamber sosa. Mindetsin be. Kay jaksılıkta jasasan da men arkalı jasadın koy deydi. Men sebepte jasadın. Mindetsin mi degen nerse bulmaydı. Bir adamdar Mekke açılgandan keyin topurlap dinge kirip atkan adamdar, bedaviler, endi gana kirgen al imanının jağı nersesin tazalığın tüsünbegendere aytır Müslüman bolduk dep paygamber sasanımga kelip endi osı da jetedi qoy dep mindetsingen kizder bolgan. Sonda Allah Taala ayattar tüsürgen mindetsinbeñder. Qayta Allah mindetsine sendirge tura jolga kelgen üçin deydi. Sen neme degen mindetsine deyip tursun. Qaras. Äli jüreğine iman kirmese de sağan Müslüman degen atty bergen üçin. Soğan mindetsinip tursun ba sen? Bir keremet jumıs dedin dep sol sekilde mindetsinu degen mindetsinbe sosun tastaksir degen sözdü qosat. Yağni köp istep jatırmın qoy dep. Eş qaşan men istey berem ba degen sözdü aytpañızlar. Men qana istey beremin ba degen sözdü eş qaşan aytpañız. Balalarga da aytatınız. Atanañızdıñ ağzına tek üyde 4 bala bolıp sizdiñ atıñız qana tüse berse ol Allañın sizdi tärbiyelep atqanı. Nege men degen sözdü eş qaşan aytpa. Mindetsinbe köp istep atırmın dep. Sondayaq birege jaqsılıq jasağan kezinde onun artınan osı dünyede mağan jaqsılıqtar kelsin dep isteme deydi. Kördün ba? Jaqsılıqtar kelsin dep isteme. Nege? Ötken Allah üçin istep atqan joqpız biz. Men misalı bu kisige jaqsılıq jasap sosun bir künü bu kisiden jaqsılıq körmey qalsam, jasamay qoysam eger İstemeyi koysam, men sol su günge deyin jasağın jaksılığının bärin, jaksı söz istu üşün gana jasağam. Allah üşün emes. Allah kabıl almaydı onday amaldardı. Ol taza amal emes ol. Ol en kürmetti üşün jasalgan amal emes ol. Ol näpsin üşün jasalgan amal. Mine sonduktan osunday pas närsege qaray tüsüp ketuimiz mümkün münezdi. Wala tamnun tastaksir ey paygamber. Mindetsinbe köp istep atırmın dep. Osı dünyede bir köp jaksılık tilep. Ne bul sende bolmağı gerek. Şaman gelse eğer, şaman gelse. Misal, tegin isteytin adam aynalı gerek biz koymuz. Eğer sizden bireyiniz Japonya'dan oğuk kep, belgeli bir halk emdeye almay jürgen bir aurudun türün emdeye alatın bolsanız, biliniz. Tegin isteuge ımtılınız da sonu. Tek kına janağı dərlerin, operasyonu kerek dərselerin alıp. Men oğup keldim de özüngde janağı. Kança jıl oğudum, kança akşa saldım degen əngimeler. Bol paygambar men ümbetinin münezi emes. Eğer bunu isteyemezsek biz adamlarga jalpı jaksılığa kelemeyimiz bu yerdin betinde. Bul jaksılıkta jetkizemeyimiz de biz adamlarga. Biz jetkize almayımız Allah'ın terbiyesini köre almaydı bizden. Bizden tek kana özü sekildi bir adamdı köret boldı. Mine osunday jağdaylar. Sonumen qatar endi paygambarımızdın bul arkalap turgan amalı öte ağır boğandıktan. Erten janağı halktın küllüsü paygambarımız eskertken kezde tül ala koymaydı. Ol kanşama kanga sıngen senimder. Kördünüz koy. Ol kançama koğamdık dengeyde bılgangan sanalar, üyrenüsüp kalgan, näpsilerge süykümdü bolıp kalgan. Sonduktan olar sol, kançama jıldar boyu jinalgan janağı jaman jolda teriske şağara salgança, odan da Muhammed'te salallahu aleyhi ve sellem teriske şağara salgan artık. Osunday istin aldında tur. Bugan kançama jükü gerek, bolattay minez gerek, her türlü sözler aytılat. Her türlü koldar tiyu mümkün. Namısına deyin kiru mümkün. Sınız koy. Sonunda yerine deyin jetu mümkün. Sonunda ne isteyimin degen kezde Vali Robbeke Fasbir deydi. Ata. Rabbin üşün sabır et ey Muhammed. Olar layık demez senin olarga sabır etuğine. Özünde korğauğa da bolar edi. Ey ne aytıp tursun dep degendi. Bugünkü koğamdağıday. Bırak sen kazır men aytkan nerseni gana isteu üşün tañdalgansın. Men tur deyin ba turasın, otur deyin ba oturasın, söyle deyin ba söyleysin, şıda deyin ba şıdaysın, sabret deyin ba sabretesin. Menin danalığıma sen. Mesele senin tek kana bir kıyınçılık kezindegi sabret aluğın emes.
менімен бірге сабыр ет деген мағына тұр ғой Раббың үшін дегенде. Раббың үшін сабыр ет. Көрсет Алланың тәрбиесіндегі адамның тек қана жақсылықта қалап тұрған бұл адамзатқа. Ол сені кеп шұқып атса да, тисіп атса да. Тіпті кешегі Хунайн жорығының көзінде жаңадан ғана кірген адамдар, пайғамбарымыз анаған жүз түйе, мынаған жүз түйе беріп атқанда, адамдар топырлап кеп, жағадан ұстап, пайғамбарымыз ағаштың қасына дейін тіреп, малымыз қайда, бізге де берсеш дегенде, ей адамдар, тағы мал болғанда берем. Ей, мұналарың не, қаншама жыл стажым бар дінде, деген дей нәрселер. Міндетсің бе, Алла қабыл алу үшін істедің ба амалды? Ұмыт ол амалды. Ұмыт. Және де Раббың үшін сабыр ет, ей пайғамбар. Міне осы характерлерін ау. Міне бір қайталап өтейік. Ей бүркенуші, тұр да ескерт. Яғни көрпемен аз дос болайық. Тек қана дене тынығатында ұйқы болу керек. Көрпемен артық байланыс болмайды. Тік тұру керексің әрдайым. Еңбекте. Дүниең үшінде, ақыретің үшінде. Тұр да ескерт. Жүрген әулетіңде осындай мағыналарды сөйле. Ескерт шаман келгенше. Ескерту дегенде енді бір эмоцияға беріліп, қорқынышты нәрселерді айтып бір сағат сөйлеу емес. Ескерт, бірақ сөйлем, болды. Менен бір ғана аят жеткіз дегендей. Раббыңды ұлықта, өз бойыңда ең бірінші айналаңа Алланың сөзін жеткізгізің келсе, өз бойыңызда, мінезіңізде, тіліңізде, көзіңізде Раббыңды ұлықта. Көрінсін, Раббың шын мәнінде жүрегіңде өте үлкен екенде. Тек қана жаңағы намазда Аллаху Акбар деген сөзімізде ғана оқымасын. Киіміңді тазала. Міне. Киіміңе өте тазала. Хош істеген нәрселер тек сыртыңызға емес, ішкіңізге дейін реттеңіз керек болса. Таза болыңыз. Кез келген уақытта пайғамбарымызға Жебірейіл келіп қалған секілді, бізге кез келген уақытта өлім періштесі келіп қалуы мүмкін. Міне. Сол секілді лас нәрселердің күллісін таста. Міне. Қоғамдағы жаңағындай, ол кезде жаңа мүсін пұттар болса, бүгін жаңа нумерология, бақсы, тағы бірдеңкеге бару, анаған бару жетеді біздің қоғамда да. Мұсылманның өзі кетіп қалып жатқан нәрселер көп. Осының бәрін таста. Бұның күллісі лас нәрселер. Таза, иманыңды таза ұста Аллаға. Алладан басқа ешкімге сыйынба. Алладан басқа ешкімнен жәрдем сұрама. Сондай-ақ жақсылықты көп жасаңыз. Көп жасаған сайын, көп жасағаныңызды ұмытыңыз. Мынау маған әлі де жасау керек. Мынау не болады ақыретке? Мынау түкті емес қой деп отырыңыз. Ешқашан біреуге жақсылық жасағанда жақсылық күтпеңіз одан. Ол үшін жасамаңыз. Жақсылық болса әлхамдулла. Болмай қалса жаңағы жақсылығыңызды еске алып, онымен байланыс үзіп қоятындай нәрсе де жасамаңыз. Ешкіммен байланыс үзбеңіз. Сіз үлкен Алла үшін байланысып атсыз онымен. Одан сізге түк керек жоқ. Осы есіңізде болсын. Міне сондай-ақ өмірде қандай бір тауқыметтер, қиыншылықтар болып жатса, сабырдың үлгісі болу керекпіз. Біз мына мешіттегілер, мына Алла Тағала жолға әкеп жатқандар өзінің туысқандарының ішіндегі ең сабырлы сіз болу керексіз. Ішіндегі ең тазасы сіз болу керексіз. Ішіндегі ең жақсы мінездісі сіз болу керексіз. Олай болмаса исламыңды да пысқырмайды да. Сондықтан діннің күшті екенін көрсету. Ол біздің мақсатымыз осы. Менің кім екенімді көрсету емес оларға. Аллах Тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика нашхаду ва ла иляха илля анта настағфирука ва натубу илайк.